көрермен, эфирде сырлы сұхбат бағдарламасы сіздермен бірге мен, Назира Қасымбек. 20 жас ол адам өмірінде армандаған мақсаттарына жетудегі алғашқы қадамдарын жасайтын негізгі кезең. Қазақ тарихында 20 жасында қоғамның дамуына өз үлесін қосқан қайраткерлер жетерлік. Ыбырай Алтынсарин 20 жасында өзі сұранып Торғай мектебіне мұғалім болған. Міржақып Тулатұлы Қарқаралыдағы саяси бұқаралық жұмыстарға араласып, халық атынан патша үкіметіне петиция жазуға көмектескен. Мұхтар Әуезов Шәкәрім Құдайбердіұлының «Жолсыз жаза дастаны» негізінде «Еңлік кебек» пьесасын жазды. Бүгінгі кейіпкеріміз де өзінің екондығында 21-ші ғасыр көшбасшысы жарайсын сынды ауқымды жобалардың сценарийін жазып, кейіннен аталмыш жобалардың тізгінін ұстаған. Есімі 21-ші ғасыр көшбасшысымен қатар аталатын мықты маман, жігерлі журналист Меирамбек Таубалдиев бүгін бізде қонақта. Қайырлы күн, Меирамбек. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй өте тамаша. Ең алдыменен жалпы сізге осы үлкен жобаларға сценарий жазу ұсынысы қалай түсті? Негізі менің бала күнінен арманым осы тележурналистика саласында қызмет істеу болатын. Бір қызығы, менің арманым аяқ астына орындалды десем болады. Кешке ұйықтадым, таңертең көзімді ашсам телеарнада жүрмін. Яғни мені ең бірінші бұл салаға алып келген ел арнада болды. Ол кезде хабар арнасында 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысының түлегімін. Сол сайысқа қатысқаннан кейін осы жобада жұмыс істеген және досым, әріптесім болып Нариман Қойшыбаев дейтін мықты білікті продюсер бар қазіргі таңда. Сол жігіт мені жұмысқа шақырған. Алғашында енді хабар арнасында жұмыс істейсің, сценарий жазасың деген кезде мен қатты қобалжыдым. Өйткені үлкен жауапкершілік қолымнан келмейді деп үш ай ойландым. Сөйтіп үш ай ойланғаннан кейін ол жоқ, жұмыс істеуің керек, сен қолынан келеді деп ол мені алып келді деп бірден қайнап жатқан сорпа ғой енді бұл дейтін ғой, былайша айтқанда қайнап жатқан сорпа әкеліп тастай салды ғой мені хабар арнасына. Сөйтіп мен 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысының көмекшісі болып жүрдім де сол сайыстың. Содан бірден сценарий жазып кеттім. Сценарий әрине сол арқылы менің тележурналистикадағы алғашқы қадамдарым осылай басталды десем болады. Қысқаша солай, досым Нариман Қойшыбаевтың арқасында осы салаға келдім. Десе де сіз филологсыз, осы мамандықты тамамдап журналистика саласында жұмыс жасау сізге қиын болмады ма? Шындығында қиын болған жоқ, себебі мазмұны бір сала деп есептеймін. Себебі тележурналистикаға да сауаттылық керек, тележурналистикаға да кітапты көп оқуды қажет етеді. Ең бастысы тележурналистикада адамдармен қатынас жасай білу керек. Бұл да бір филология мамандығында осының барлығы қамтиды деп десем болады. Шын мәнісінде әрине маған қиын болғаны бұл тележурналистиканың кухнясына үйрену қиын болды. Өйткені менің арнаулы білімім болған жоқ. Яғни терминдермен, тіпті қарапайым терминдермен жұмыс істеу, одан бөлек камерамен жұмыс істеу, бұл енді кәсіби журналистермен салыстырғанда маған қиындық тудырғаны рас. Мен әлі күнге дейін де осы салада қиналып келемін, мүмкіндігімше осы олқылықтарын орындауға тырысуға тырысамын. Ең бастысы ал сауаттылық сценарий жазу жағынан да біраз көмегі тиді десем болады. Мысалы біз филологияда қалай сөйлейміз біз, біздерде жоғарғы ерні көк тіреп, төменгі ерні жер тіреп, кірпігінен ызғар есіп, танауынан суық есіп деген сияқты әдемі сөйлеуге тырысамыз. Ал бұл тележурналистикада оның бәрі қабылданбайды, керек емес. Яғни бұл тележурналистика әу бастағы мақсаты бұл публицистикалық жанр. Ал филологияда оқығанда біз барлық стильдерді оқыдық та көркем әдебиет стиліне көбірек көңіл бөлеміз де әдемі сөйлеуге тырысамыз. Ал белгілі бір жағдайда көрерменнің бәріне түсінікті бола бермейді. Сол жағынан келгенде тележурналистика мені әбден пісірді, үйретті, шыңырды десем болады. Осы орайда менің ұстаздарым Толқын Сейдоллақызы продюсер, Жанар Адамбаева 21-ші ғасыр көшбасшысының продюсері, одан кейін Қымбат Досжан, Дана Нұржігіт, Мұрат Әбзелбаев, тағы басқа да Асхат Садырбай секілді кәсіби мамандардың алдынан өтіп сол кісілермен жұмыс істеу арқылы өзімді шыңдап келе жатырмын десем болады. Рахмет. Ал қазіргі қазақ журналистикасының бет алысына қалай қарайсыз? Әсіресе телеарналардың көбеюі шығармашылық бәсекелестікті тудырып жатқан секілді. Енді мен қазіргі тележурналистиканың бет бейнесін айтып беретіндей жағдайға жеткен жоқпын. Ал жай көрермен ретінде айтатын болсам,
Рас телеарналарының көбейгенінен қорықпау керек. Керісінше саны көбейген сайын бізде сапа болады. Ал білесіз бе, өзіңіз экономикалық тұрғыдан ойлайтын болсақ, бір ғана компания, яғни монополист болатын болса, ол жерде бәсеке болмайды. Жай қызғаныш болу, бақталастық болуы мүмкін. Сол себепті бұл жерде қуануымыз керек. Және мен армандайтын біздің тележурналистер қазір барлық журналистер бір нәрсені қолап кетті, ол рейтинг мәселесі. Рейтинг үшін біреудің ішкен жегенін аңдаймыз. Біреу бір кесе су ішіпті, оның ішіне не салыпты деген сияқты болмашы сары пресса деңгейіне түсіп кеткені алаңдатады. Әйтпесе біздің қоғамда қордаланған мәселелер өте көп. Бір қызығы, енді бір жағынан көрерменнің сұранысына да жауап беру керек шығар. Екінші жағынан біздің рухани ұлттық мәдениетімізді де ұмытпауымыз керек деп есептеймін. Себебі біздер тележурналистика түгелмен бір ғана бағыт, яғни жұлдыздардың өмірін көрсетумен ғана шектеліп қалған сияқтымыз. Осы орайда енді кейде қарным ашатын тұстар көп көрермен ретінде, ал кәсіби маман ретінде оны мүмкін бұл сұрақты қымбат Досжан, Толқын Сейдоллаұлы сияқты продюсерлерден сұраған дұрыс шығар деп есептеймін. Менің ойымша солай. Сондықтан мен қазіргі журналистерден талап ететінім және көргім келетіні кішкене интеллектуалдық, танымдық бағытта көбірек ізденсе деймін. Әйтпесе екінің бірі Фейсбукта пост жазып журналистпін деп есептейді. Ал шын мәнінде журналистика ол мылтықсыз майдан, ал журналист сол мылтықсыз майданның сарбазы десем болады. Бәрекелді. Ал енді артыңыздан еріп келе жатқан іні қарындастарыңыздың талабы мен талантына көңіліңіз тола ма? Бүгінгі күн оларға не жетіспейді? Өте орынды сұрақ. Біріншіден бірақ мынандай нәрсе бар. Ешқашан бұл тарихи тұрғыдан қарасақ та алдыңғы буын кейінгі буынға ешқашан көңіл толмаған. Ешқашан толмайды да. Мысалы мен сізден де кемшіліктер іздеп, мысалы көңіл толмаушылық білдіруге болады, ол заңдылық десем болады. Ал шын мәнісінде жалпылай ұғыммен айтқан кезде, біздерде тележурналистика қызығушылық басым. Бірақ неге екенін білмеймін, мен өзімнің көп шәкірттеріміз бар. Сол кезде бәрінің арманы бір ғана арман, тек тележұлдыз болу. Экранға шығып, бағдарламалар жүргізіп, қолтаңба беріп суретке түскенді бірінші кезекке қоямын. Мен соны түсінбеймін. Өйткені тележурналистика тек эфирмен шектелмейді. Бұл эфирде бұл адамның бұл сұлулықты, уақытша сұлулық деп есептеймін. Бір күні бетіңіздің әрі кеткен кезде сіздің орныңызды алмастыратын адам қашан да табылады. Сондықтан нағыз кәсіби тележурналист болу үшін тек тележүргізуші болу шектелуге болмайды деп есептеймін. Негізі ең қызығы бұл негізі кадрдан тыс жұмыс өте қызық деп есептеймін. Мысалы, сіз монтаж редактор болыңыз, сіз видеоинженер болыңыз, сіз звук оператор болыңыз. Немесе сіз қарапайым редактор болыңыз, бұл да бір тележурналистиканың ажырамасы бөлігі. Сондықтан бәріміз телефирге шығып, сонда бір мақтанышпен айтып жүргенін қалаймыз. Жақсы, енді 21-ші ғасыр көшбасшысы жайлы да сұрақ қойғым келіп отыр. Бұл бағдарлама мектеп жасындағы балаларға мотивация беретін бірегей жоба еді. Сонымен қатар рейтингісі де төмен болған жоқ. Ал қазіргі таңда медиа өнімдер аз. Бұған не себеп? Бұл да бір ғана себеп, бұл рейтинг. Себебі қазіргі таңда бір көрерменнің қызығушылығы, жалпы аудиториясы қандай деген сұраққа келгенде рейтинг мәселесі шешуші рөл атқарады. Қазіргі таңда менің айтып отқаным сол, мысалы тарихи, деректі, мысалы интеллектуалдық бағдарламалардан көрі жеңіл-желпі шоуға, ойын күлкіге, сонда жеңіл-желпі шоу бизнеске негізделген бағдарламалардың дәурені жүріп тұр. Сол себепті қалған бағдарламалар таса да қалады. Ең бірінші 21 жас көшбасшысы өте жақсы 12 жылдық тарихы бар бағдарлама болды. Тағы жетіспеушілігі біздерде кішкене сол демеушілік жағы бізде кемшін тұс, өйткені көп жағдай инвесторлар тек қана әншілерге концерт деген сияқты дүниелерді салғысы келеді, ал рухани байлыққа келгенде кішкене біздер сараңдық танытатын жағдайымыз бар. Жалпы осы журналистиканы кей адамдар мамандық ретінде емес, хобби ретінде деп қана қабылдайды. Сізде олай емес пе? Хобби, енді мен үшін бұл кәсіп, ең бірінші бұл кәсіп. Бірақ кәсіпке сол хобби ретінде қарауда керек шығар. Себебі хобби болса, сіз белгілі бір деңгейде, сіз ақшадан бұрын абыройды ойлайсыз. Және ең бастысы қызығушылық бар жерде қарсы тұра алмайды. Сондықтан менің ойымша бұл хобби ретінде қараудың да бір мәнісі бар.
Мен үшін бұл ол кәсіп хобби емес, негізгі жұмысым деп есептеймін. Себебі хоббидің хоббилік дәреже ол қандай дәреже? Сіздің бос уақытыңыз болмаған кезде ол жабулы күйінде қалатын істердің қатарында болмау керек. Ал сіз сол мамандықты сүйдіңіз бе, ұнаттыңыз ба? Ол хобби емес, керісінше сіз кәсіптің деңгейінде қарайтын болсаңыз, кішкене ілгерілеушілік байқалады. Сол себепті бұл саланы хоббиліктен гөрі кәсіптік тұрғыдан қарағанда шығар. Жақсы. Ал бүгінгі қоғам журналистерден не талап етіп отыр? Журналистер біздерде әмбебап болу керек дейді. Бізде кішкене жетіспейді тосы, бізде кішкене креатив. Креатив дейтін дүние жетіспейді, себебі қай арнаны қарасаңыздар да, мысалы, сюжеттің берілуі, жүргізушілердің шеберлігі, тағы не деп айтамыз, бағдарлама бейне материалдың сапалылығы тұрғысынан қарағанда біз әлі де көштеге қалып келе жатқанымыз байқалады. Бізге әлі үйрену керек. Бізде кішкене бір жоба сәтті шықса, сол жобаның аналық көшірмелері пайда бола бастайды. Мысалы, бір керемет жоба шықты, дәл сондай қолда сонымыз керек. Неге деймін? Мысалы, қараңызшы, мына стақанның ішінде су бар, иә? Неге біз суды су күйінде ғана көруіміз керек? Ішіне дәмдеуіштер салып, бұны да әдемілеп көрсететін болса, көрерменді тартуға болады. Сол тұрғыдан алғанда біз кішкене журналистерге сол жаңаша ойлау жетіспейтін сияқты деп ойлаймын. Әдемі сұхбатыңыз үшін сізге алғыс білдіреміз, алдағы қызметтеріңізге толағай табыстар тілейміз. Рейне, сіздерге де үлкен рахмет. Бұл негізі эфирдің үлкені кішісі болмайды. Соны түсінуіміз керек. Сіздердің қазір жасап жатқан жұмыстарыңызды біреулер көруі мүмкін, жай ғана болмашы дүние ғой деп. Бірақ кішкене дүниеде үлкен істер басталатынын ұмытпаңыздар. Сол сіздерге де табыс тілеймін. Өркендей беріңіздер, өсе беріңіздер. Біз сіздермен әріптес болуға қашан да дайынбыз. Рахмет сізге. Рахмет. Ардақты ағайын, біздің бағдарламамыз осымен тәмам. Сіздермен бірге болған мен Нәзира Қасымбек. Амандықпен жүздескенше.